Тоғырлы елдің болашағы жастардың патриоттық тәрбиесіне байланысты. Осыған орай Өскеменде Германиядағы кеңес әскерінің топ мен Варшава келісім шарт әскерінің ардагерлері республикалық қоғамдық бірлестігінің отырысы өтті. Мақсат ерлігі елге мақтан болған жандарды ұлықтап жастарды отан сүйгіштікке тәрбиелеу. Әскери борышын соно Германия мен Польша жерінде атқарған 30-ға жуық ардагер бүгін Өскеменде бас қосты. Ардагерлер қазіргі жастардың ойында тек отан деген ұғым бірінші орында тұру керек дейді. Өйткені тәуелсіз елдің ұрпақтары мемлекеттің кемел келешегіне жауапты. Біздің негізі мақсатымыз мына ата-бабаларымыздың артымыздағы өсіп келе жатқан ұрпақтарымызға ата-бабаларымыздың ерлігін, жүріп өткен жолын жастарды насихаттап, сол патриоттық сезімін ояту, мына жастарға тәрбие жастарға беру, мына әскерге баратын азаматтарға патриоттық сезімін ояту. Кеңес әскери тобының Германиядан шығарылғанына биыл 28 жыл. 1975 жылы әскери қызметін осы мемлекетте атқарған Қайырхан Байғұндинов өзінің сол уақыттағы өмірін былай деп еске алды. Сол Германия территориясында қызмет еттім. Сол жылдары мен енді барлау қызметінде еңбек етіп, сол жақта 2 жыл өзімнің емді бердім. Қызметімді беріп, содан енді сен қайтып келдім. Сол жылдары енді кеңес үкіметі әскерлері шынында батыс елдерін Европада қатты ұстап тұрды. Өйткені онысы болмаса шиеленіскен жағдайлар өте көп болды. Ардагерлер кездесуі соңында ардагерлерге Германияда интернационалдық борышын орындағаны үшін парыз және құрмет ордендері табысталып, облыс бойынша Германиядағы кеңес әскерінің тобы мен Варшава келісімшарты әскерінің ардагерлері республикалық қоғамдық бірлестігінің куәлігі берілді. Досжан Мұхамедқалиев, Александр Каримов, Алтай ақпарат.